Ал Қазақстанда халықты қол жетімді баспанамен қамтамасыз етуге бағытталған тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жекешеленбек деген ақпарат көпшіліктің көкейінде бірнеше сауал туындатты. Алайда банк өкілдері тез арада бақ өкілдерімен кездесіп, маңызды сұрақтарға жауап беруге тырысты. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымы 1 миллион теңгеден асатын адамдарға өтемақы төлейтін еліміздегі жалғыз банк. Ондай өтемақы мөлшері 40 миллиард теңгені құрайды. Ал салым сомасы 1 миллион теңгеге дейінгі шарттарға ұлттық банктің белгілеуі бойынша 30 миллиард теңгеге жуық өтемақы төленбек. Ал биылғы 9 айда тұрғындарға берілген ипотекалық несиелердің 75% тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне тиесілі екен. Яғни ол 4 теңге берілген ипотеканың 4 теңгенің 3 теңгесін біздің банк беріп отыр. Қазір бәріміз білеміз, Қазақстанда 35-тен жуық екінші деңгейлі банктар бар. Сол енді негізі біздің маңыздығымыз үлкен атқарып отқан рөлімізді білдіреді осы. Бұдан өзге тәуелсіз компаниялардың зерттеуінше халықтың 80% аталған банкке сенім білдірген, ал банктің 51% акциясы сатылмақ деген басшылар бақылау пакеті мемлекет иелігінде қалады деп сендірді. Демек акционер өзгергенмен банктың негізгі шарттары өзгермейді. Банк басшыларының айтуынша баспаналы болуға ниет етіп банкпен шарт жасауды жоспарлаған немесе депозит ашқан тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ. Депозит жарнасы мен несие жарнасының арасындағы пайыз айырмасы 3%-тен жоғары бола алмайды. Сондықтан да акционер өзгергеннің өзінде де заң негізінде біз несие пайызын 5%-тен жоғарылата алмаймыз. Сондықтан да бұл да заңмен реттелген. Бүгінде банк иелігінде жалпы сомасы 280 миллиард теңге болатын 552 889 шарт бар. Ал банктің жеке капиталы 110 миллиард теңге болады. Теңгенің құнсыздануына байланысты салымшылар банкпен жасалған шартты бұзып, ақшаларын жаппай кері қайтарып алу жағдайы болған жоқ дейді банк өкілдері. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, 31 арна, Алматы.